Ал солтүстік Қазақстан облысында соңғы 4 жылда 22 сүт фермасы ашылды. Оның 8-і былтыр ғана іске қосылды. Нәтижесінде өңделген сүт көлемі май, ірімшік және сүзбе өндірісі артты. Мақшан Жұмабаев ауданының Жастар ауылында жұмыс істеп тұрған сүт фермасында осы өңірдегі тілшіміз болып қайтты. Бұл ферма 600 бас ірі қараға арналған. Тек қана асыл тұқымды галштин сырлары өсірлет. Олардың әрқайсы жылына 13 мүн литрге дейін сүт берет. Қазақстандықтар сүтінатын ақ өнімдердің 25%-дан астамы осы солтүстік Қазақстан топырағында өндірлет. Жаңа ферма 30 адамды жұмыспен қамтып отыр. Солардың бірі Роза Игбаева. Жазда облыс орталығынан ауылға көшіп барған. Заманауи қондырғылар адамның еңбегін айтарлықтай жеңілдетеді. Сондықтан жаңа кәсіпті тез меңгердім дейді. Сиырларды байлаймыз. Аппараттарды осылай саламыз. Үш рет сауамыз. Таңертең сағат 5-те. Сосын сағат обедте сол ферма. И сол 9-го кешкі жолдасым алыстайын деп келді. Сол енді осында жұмыс істеймін базада. Қазір бір сиыр тәулігіне 30 литр сүт беріп жатыр. Меже көрсеткішті 35 литрге жеткізу. Ол үшін мал күтімі жақсы болуы тиіс. Кормление по графику. Малды жайлау, сауы бәрді дер кезінде кесте бойынша жүргізілуі тиіс. Тазалықта маңызды, сонда ғана сиыр мол сүт береді. Мал азығы фермада зірленеді. Любим ласку, да. Обниматься любим. Мына бұзаулар жаңа фермадағы алғашқы төл. Келер жылы тағы бірнеше қора салынып, малдың саны көбейтілмек. Осы заводтар модернизация жасап, мощностарын көбейтіп отыр. Ол мынау біздің Қазақстан Республика бойымен таратылады. Продукциясы сосын манайымыздағы Ресей мемлекетіне экспортқа таратылады. Өңірде сүт өнімдерінің 150 түрі шығарылады. Былтыр 670 мың тонна ақ өндірілді. Жалпы ауыл шаруашылығы саласында 82 миллиард теңгенің 33 инвестициялық жобасы жүзеге асырылды. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан.